Қарағандыда болған ұшақ апатына байланысты мемлекеттік комиссия құрылып тергеу басталды. Әзірге ұшақтың құлауына не себеп болғанын дөп басып ешкім айта алмай отыр. Қара жәшік зерттелген соң белгілі болады. Естеріңізге салайық, кеше Үштөбе ауылы маңында FK-14 маркалы шағын ұшақ құлап, екі адам опат болған еді. Оның бірі тәжірибелі ұшқыш болса, екіншісі енді үйреніп жүрген курсант. Станислав Федотов қаза болған Юрий Артемовпен 10 жыл бірге қызмет еткен. Кейін зейнетке шыққан соңда көрші тұрыпты. Марқұм әріптесінің өте тәжірибелі ұшқыш болғанын айтады. Ол тіпті 30 жыл әскери ұшақты басқарған. Сондықтан кәсіби маманның қателік жіберуі екі талай дейді ол. Я летал на этом самолете. Мен бұл ұшақта ұшып көрдім. Салмағы өте жеңіл, жылдамдығы да жоғары емес. Басқару өте оңай. Қозғалтқышы істен шыққанда өздігінен қоналады. Сондықтан тәжірибелі ұшқышқа бұл ұшақты басқару қиынға соқпаса керек. Ал апатқа түрлі себептер болуы мүмкін. Оны енді мамандар анықтайды. Апаттан мерт болған екінші азамат Мереке Әукешев ұшақ басқаруды енді үйреніп жүрген курсант екен. Авиациялық оқу-жаттығу орталығына келіп жүргеніне жарты жылдан асқан. 29 жасар жігіттің артында екі баласы жары қалды. Марқұмның туыстарының айтуынша, ол басқарған ұшақ қонуға жақындағанда әуеде екі рет айналып жерге құлаған. Апаттың нақты себебін тек тергеу жұмыстары аяқталған соң ғана айта аламыз. Қазір арнайы мамандар оқиға орнында жұмыс істеп жатыр. Өткен жылы бірде бір ұшақ апаты тіркелмеген еді. Өкінішке қарай бұл осы жылда тіркеліп отырған алғашқы қайғылы жағдай. Апатқа ұшыраған FK-14 маркалы шағын ұшақ Үштөбе ауылының іргесіндегі Балапан жазғы авиациялық оқу-жаттығу орталығына тиесілі. Бұл ұшқыштар мектебі 2012 жылы құрылған. Қазір мұнда 25 адам еңбек етеді. Олардың дені отставкадағы әскери мамандар. Авиациялық оқу-жаттығу орталығының мамандары қайғылы оқиға байланысты қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Анығы, апатқа ұшыраған ұшақ күнделікті ұшып жүрген, ал дәл сол сәтте әуе кемесіне не болғанын енді арнайы комиссия анықтайды. Айта кетейік, қаза болған екі азаматтың да мүрделері ертең жер қойнына тапсырылады. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағанды облысынан.